Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Sarsemning sa'tli kuni siz azizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda quvonchlimiz. Assalomu alaykum, qadrdallar. Tinchlikda ag'arib atgan appaqtang bizni және siz bilan didorlashtirmoqda. Tomoshabinlarimizga tang salomini yo'llab, yurakdorimizdagi eng yaxshi tilaklarimizni yo'llaymiz. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш болсын деген жақсы тілектер қатарында бір шайырдың жақсы қосық қатарлары менің көрсетуімізді басламақшымыз. Таң атса басланар әр күнгі соқпақ. Айланады күннің қалмағалына ұмтылу талпыну. Келешек бақпақ сіңген әзел инсаниаттың қанына. Өмірдің соқпағы сондай әжайып. Жүргін келер, кезгін келер пияда. Тағдырдың, өмірдің һәр бір мәуриті инсан үшін қадырдан һәм зияда. Міне, хүрметлі телетамаша көйлер, бізге нам етілген өмірдің һәр бір күні ғанимет екен, оны тек қана сауаплы һәм қайырлы ісілерді әмелге асыруға сарпылайық деген жақсы тілеклерменен ассалауму алейкум Қарақалпақстан көрсетуін дәстүрлі сюжетімізбенен баслаймыз. Мархамат. Ашық аспан астында тыныш тату тұрмысына шүкіршілік етіп жасап атырған халқымыз ғарисізлігіміздің 33 жылдық байрамын менетте мол табыслар менен қарсы алды. Жәмет тұрмысының түрлі тарауларындағы жаңаланулар инсанлардың жасау тәрзіне ұнамлы тәсір көрсетіп, олардың келешегіне деген сенімін және де бекемлемекте. Әсіресе ауыл аймақтарда бұқаралар үшін мүнәсіп тұрмыслық шараятлардың жаратылуы әрбір инсанды игілікті басламаларды әмелге асыруға талпындырып атыр. Біз ұзаққа емес, ал пайтақтымыздағы Құтлы Мәкән, Мәкән бұқаралар жиыны аймағында болып, аймақ тұрғынларының бүгінгідей абадан тұрмыстан кеуілері көтеріңкі екендігін аңладық. Біздер осы Құтлы Мәкәнді көп жылдардан бері жасаймыз. Әуелгі уақытларда құм тозаң әмме жер, асфальт жоқ еді, мына телеграмдар жоқ еді, проводларды, бәндіргілер, нелерді, газдерді бәрін мына ағаш бақаларға ілдіріп қоятын еді. Қазір мемлекеттің жақсы көзқарасы менен әмме нәрсе тіптен өзгеріп атырыпты. Мына асфальтлар салынды, екінші рет газдер тартылды. Сулар тартылды, таза су. Ондан кейін мына бетон столбалар қойылды. Барлығы да халықтың игілігі үшін. Келешек жастарымызға деген әмме жерде не бар? Мына балаларымыздың қиналмастан оқуға барып атыпты, балабақшаларға барып атыпты. Қалесең таксиге мінесең, қалесең маршрут машиналарға мінесең. Соң есабына мына жерде бандерге қойылған екен авиаторлар деп. Халыққа жақсы көрсету үшін үстіне кішігірім самолеттің макетін әкеп қойып атырды. Бұлап халыққа үлкен бір өзгеріс. Еліміз тыныш болсын, халқымыз абат болсын. Ұлларымыз, қызларымыз, жасыларымыз аман болсын. Жасылардың алдында жасыл көлдер аман болсын. Дұрыс, жақсы идеяны алға сүріп, аймақ тұрғыны тарапынан қолға алынған жұмыс нұранилер тарапынан де қолдап-қуатланып, олардың да кеуілдерін толқытып атыр. Өйткені бәндіргі үшін берілген атама, қала берсе оған орнатылған самолет макеті жақсылыққа бастаушы нышан ретінде қаралмақта. Біз бұл макеттің жаратылуы хақында өзімізді қызықтырған сұрауларымызға жауаптар алдық. Әр сапар жұмысқа атланарда аймағымыздағы өзгерістерді көріп көзіміз қуанар еді. Мына авиатор деген бандергіні көріп бір ой маған тыныштық бермес еді. Ұстазымыз авиаторда көп жыл стажға ие Рәштаға мен ойласып бандергеге Boeing 787-нің маркетін алып, соған кішке ғырым ұқсас қылып самолетін соғып со бандергеге орнатуды кеулімізге түйдік, кішігірім қылып жинап, со бандерге қойдық. Енді бұл көрген адам бір көзі қуанып, зауқланып, еш беру үшін істедік. Бұл макетті бірде 14-лік турбадан, ұзынлығы бірде 20, қанатлары листен істелді. Бір айда істеп бітірдік, краскісілеуіне көп уақыт кетті. Әр Өзбекстанның байрақтарын істеу үшін анайрық краскі көймей тұрып, анайрық ұралмайсын, содан кейін краскісі көп уақыт алды. Бұны орнаттық самолетімізді, кіші маркетін,
алма халкы куанып атыпты. Мен авиатор бандыргысын көріп, осындай ой пайда болды. Со авиатор бандыргысына жарасқан самолеттің макетін істеу бойынша, бойынша аэропорт жігіттерімен ойласып, со самолеттің Dreamliner самолет, Арман самолетінің 700 Boeing 787 самолетінің макетін істедік бірлікте. Краскілеп, со бандерге жарасатын қылып, қазір енді міне орналастырдық. Енді бұл самолеттің ұлыма салмағы 30 кг, ұзындығы 1,20 см, ені 1 метр болып есептелінеді. Бұл енді қауіпсіз болып, жақсы орналастырған болып есептелінеді. Со авиатор бандергісіне самолет макетінің орнатылуы, со аймақтағы жастардың келешектегі арманларының паруаз етуіне бір түрткі болады. Демек, мұндай басламалар аймақ тұрғынларын бір мақсет жолында бірлестіріп, ауыз біршілікпенен татулықта тұрмыс кешіруге бағдарлайды. Ең тек арғысы, әмелге асырмақшы болған жұмысларына сәтлі паруазлар тілеп, жаратушылыққа жігерлендіріп тұрады. Дастырхан атырапында шаңарақ ағзалар бенен жиналып, бізді тамаша етіп отырған ықыласпентлерімізге жағымлы іште етіліп, көрсетуімізді давам еттіреміз. Міне, ғаресізлік байрамының нәпесі кезіп жүрген бір пайтта халқымыз үлкен қуанышқа бөленіп атырып тұр істем. Себебі мемлекетіміз ғаресізлігінің 33 жылығы қарсаңында жәмет тұрмысының түрлі тарауларында жемісті қызмет атқарған түрлі тарау кәсіп иелері құрметті атақ, орден һәм медальдар менен сыйлықланған еді. Әлбетте, олардың арасында суд құқ тарауында инсан мафы үшін минет еткен инсанлар да бар. Хазір сюжетті әрланған бізде бұл ақында біргелікте тамаша етеміз, әзілер мархамат. Қаресізлік, еркінлік нәпесі. Басып өтілген 33 жыл. Осы өткен жылдар һәр бір инсанды өз тарауының пүдайысы болудай қызметке даярлады. Жаңа Өзбекстанның раважлану жолында мінсіз қызмет еткен инсанлар минет болса, мүнәсіп бағаланып келінбекте. Жақында ғана қаресілігіміздің 33 жылық құтлы санесі қарсаңында садық қызметлері үшін медалі менен сыйлықланған Парахат Айтниязов өзінің 52 жыл өмірін құқық қорғау тарауына бағышлады. Әзірде Қарақалпақстан Республикасы Конституциялық қадағалау комитетінің басшылығы лауазымында істеп, заңшылығымыздың әділ құқы нормаларына сай жұмыс жүргізуде. Бар қайратын сарқылап, тарауда қаншама шәкіртлерге тұру жол көрсетуде өзінің іс тәжірибесі менен бөлісіп келмекте. Мемлекетіміз қаресізлігінің 33 жылығы байрамы мүнәсібетіменен ұстазым Парахат Айтниязов садық қызметлері үшін медалы менен сыйлықланды. Мен ұстазым Парахат ағаны бұл сыйлығы менен шын жүрегімнен құттықтаймын. Әлбетте, һәр бір инсанның, һәр бір кәсіп иесінің бұл өмірде өз орнын табуда ұстаздың орны шексіз деп білемін. Себебі ұстаз жол көрсетуші, тәрбиелеуші, жетекші есепланады. Мен 2001 жыл 29 декабрьден бастап Қарақалпақстан Республикасы сол уақытлары сөйтіп айтылатын еді. Қарақалпақстан Республикасы бұқаралық істері бойынша жоғарғы судының судьясы болып тайландым. Сол уақытта Парахат аға осы судтың басшылығы болып істейтін еді. Мен бірінші судьялық жұмысымды басламастан алдын еш жерде судья болып істеген жоқ едім. Әділет министрлігі тарауында істедім. Менің көп жылдық іс тәжірибемді ытыбарға алып, Өзбекстан Республикасы судьялардың жоғары квалификациялық комиссиясы мені осы лауазымға лайық деп тапты. Менің ең бірінші бұл жұмысты басламастан алдын, ең бірінші мен қандай бұл жұмыста істеймін деп қорқыныш пайда болды. Себебі мен Парахат ағаны Әділет министрлігі тарауында істеп жүрген уағымда жұда талапшаң, қатты қол басшы сыпатында білетұғын едім. Бірақ сол судьялық жұмысымды басылған күнімнен басылап, Парахат аға маған
Харбар іс бойынша қандай уәжлеріне ітібар беру керек? Бұл тартыс бойынша қандай нызамларды қолдану керек? Бұқаралар менен мұнасабетлер қандай болу керек? Ямаса бұқаралардың мұражатларына қандай тәртіпте жауап беру керекілігі бойынша жол-жол көрсетті, үгіт-насиятларын берді. Мен әлбетте бұл үгіт-насиятларын, жол-жорықларын жеміс шығар деп ойлайман. Міне қазір күнге шекем судья болып істеп атырман. Әлбетте мен Парахат ағаны сыйлығы мұнасып деп есаплайман. Себебі Парахат аға өзінің юрист кадрлар тайырлауда өзінің мектебін жаратқан көплеген шәкіртлер тайырлаған инсан. Кәсібіне қадал ниет еткен азаматтың қадір қымбаты да балент болады. Парахат Айтниязов қайсы лауазымда істемесін, қалыс қызмет етіп, барқұлы әдалатты жолды өзіне нызам етіп алды. Ұстаздың ниеттері де өзіне лайықты бағасын алып, бірінші дәрежелі Минет Нұрания, Өзбекстан Суд Фахрисі, Достық орденінің иесі, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен юрист атағына ерісті. Мен суд тарауында 1980 жылы Нөкіс қалалық судың судьясы болып жұмыс басладым. Оннан кейін Қоңырат районлық судының бастығы болып істедім. Оннан кейін облыстық партия комитетіне инструктор болып өттім. Оннан кейін Қарақалпақстан Республикасы әділдік министрінің орынбасарлық жұмысына өттім. Әділдік министрлігінде істеп жүрген дәуірінде директив органдардың шешімімен Москва қаласында бұрынғы Аухам әділдік министрлігінің кадрлары бойынша бас басқармасында аға консультант болып істедім. Сол істеп жүрген дәуірімде хақаттанам кейіншелік Қарақалпақстанға Облыстық партия комитетінің административілік органдар бөліміне бастық болып келдім. Кейіншелік жоғарғы кеңестің сессиясында сол жоғарғы кеңестің комитеті болып сайландым. 1994 жылы жоғарғы кеңестің сессиясында Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы судының бастығы болып істедім. Сол жұмыста үш конституциялық мүддет 15 жыл жоғарғы соттың бастығы болып істедім. Бір мүддет ұлыма жоғарғы соттың бастығы, екі мүддет бұқаралық істер бойынша жоғарғы соттың бастығы болып істедім. Сол істеген дәуірімде ақ жүзілі әбірейлі сол лауазымнан пенсияға шықтым. Пенсияға шыққаннан кейін Ташкент қаласына Өзбекстан жоғарғы судының басшылары жоғарғы судқа жұмысқа шақырып, сол жоғарғы судта істедім. Оннан кейін Өзбекстан судьялар ассоциациясының басшылығының орынбасары һәм басшылық вазифаларында істеп, әзіргі күнде Қарақалпақстан Республикасы конституциялық бақылау комитетінің бастығы болып істеп келмектемін. Әлбетте бұндай өмір жолында өзімнің кәсібімде сондай кәсібіме қалыптасуымда ұстаздардың рөлі жүзе әхметті. Ең бірінші ұстаз бұл ата-ана. Одан кейін дәуірде судья болып қалыптасқан дәуірімде, мәселен, Нөкіс қалалық судында судья болып істеген дәуірімде Қосберген аға Ильясов, Жұмапа Аделова деген инсандар маған ұстаздық қылып, судья болып қалыптасуымда үлкен жәрдем берген. Инсан құқы, оның қадір қымбаты әділ қарарға мұқтаж. Әр қандай жағдайда да дұрыс шешім таба алу бұл судьядан үлкен шеберлікті талап етеді. Парахат Айтниязов жылдар дауамындағы тәжірибесінде бұндай шиеленіскен мәселелерде
өзінің білімі һәм низамның әділ қағидасына әмел етті. Кейіншелік басшы лауазымдарда істеген дәуірінде құрметті ақсақал Бақрым, жайлары жәннетте болсын, Дәуімшара Ожыраев, Тұрсынбай Ақобланов, ондан кейін Өзбекстан сұлтылар тарихының ұлы ақсақалы Уайдалы Құрбаныш Мыңбаев, Әлішер Мардиш Мардиев, әмді Шумский Григорий Васильевич деген инсайлар маған ұстазылық етті. Әлбетті бұлардың стәжірібесін үйрену, насиятларын алып, сұндай мінекей лауазымдарда сілеуі маған несіп етті. Оннан қалай берсе, жәмиетілік шөкімлердің ағзасы сыпатындам көп жұмысларға қатынасу несіп етті. Мәселен, 2004 жылы Москвада халықаралық юристлер ауқамының съезінде осы ауқамның басшылығының орынбасары болып, басқару органы болған муафықластыру кеңесінің ағзасы һәм де атқару комиссиясының ағзасы болып сайланып, осы шөркөмнің жұмысларында қатынасу маған несіп етті. Бұқаралық істер бойынша жоғары соттың басшылығы істеген дәуірімде бір келіншек үш баласы менен екі қызы бір ұлы жетелеп қабылыма келді. Арзасының мазмұны бұл біреулерден қарыз алып, сол қарыздың орнына өзінің жайын нотариальный тәртіпте рәсімдестіріп берген екен. Сөйтіп, сол пұқаралық істі алдырып, көріп шығып, алған қарызы үйдің бағасына жетпейді екен. Сондықтан әр тараптарыма көріп шығып, сол іске протест келтіріп, президиумда қарап, мәслихат қылып, нотариальный тәртіпте рәсімдестірілген құжатты бекар қылып, жайын келіншекке балаларымен қайтарып бердік. Әмме уақытында өзінің үстінде кәсібіне байланысты құжаттарды үйреніп бару керек. Себебі заңның бұзылмайтын артында әмме уақытында адам тағдыры жатады. Инсан әзіз, оның қадір қымбаты халқы үшін істеген пидайы ниетлері ұлықлана тұғын жұртта жасап атырмыз. Тынышылықта атқан таңларға шүкір етіп, өзіміз істеген ниеттердің жемісін татқан мәуірлерде шын кеулімізден парахат тұрмысымызға міннеттар болып, ғаресілігіміз мәңгі болсын дегіміз келеді. Құрметті телетамаша көрермендер, сіздерге жақсы кейпият тілеп, біз көрсетуімізді жалғастырамыз. Міне жоғарыда өздеріңіз тамаша еткеніңіздей, міне тарауда жылдар дауамында мүнәсіп қызмет атқарған міне осындай пидай инсанлардың минеті біздің мемлекетімізде бағаланбай қоймайды. Міне мәдениет тарауының рауажлануында салмақлы үлесі бар инсан хақында қазіргі тайырланған сюжетімізде де сөз етпекшіміз. Әлбетте, Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен мәдениет қызметкері академик Жолдасбай Тұрдымұратов хақында тайырланған сюжетті біргелікте тамаша етеміз, әзіздер. Мархамат. Қарақалпақ халқының әжайып мәдениеті менен көркем өнері мұдамы дүния халықларын тән қалдырып келген. Әсіресе өзіне тән үрп әтет дәстүрлері, нама қосықлары, атқарушылардың жағымлы әм бәлен тұлапызы басқа халықлардан ажыралып тұрады. Мәдениет әм көркем өнер тарауы хақында сөз етер екенбіз, бұл тараудың бүгінгі де рауажлануында тынымсыз минет еткен осы тарау қайраткерлерінің қызметлері айрықша екенлігін көреміз. Осындай инсанлардың бірі мәдениет пидайысы академик Жолдасбай Тұрдымұратов.
Көркем өнер орталығында тәрбияланған Жолдасбай ағаның дәслепкі қадемі 1964 жылы Қарағалпақстан телевидениесінде Нүкіс вальсы қосығын атқару менен басланды. Мен Жолдасбай аға менен бірге істескен дәуірімді сол музей менен байланыстырып, сол дәуір, сол күнлер менің қазір көз алдыма келіп атыр. Себебі ең бірінші мен музейге келгенімде, о вақытта музейдің директоры Атаулыға Құдайбергенов еді, музейдің директордың орынбасары болып істедім. Сол күнлері Жолдасбай аға музейлер басқармасының басшылығы болып, сол біздерге жұмысқа келіп, біздерге басшылық етті. Сол дәуірлерде көп жұмыстар істелді, көплеген режелер орланып, кеше көргізбелер өткерілетін еді. Жолдасбай аға министр болған дәуірінде Марғұланның юбилейіне арналған Өзбекстан музейлердің ішінде бірінші фестиваліне қатынастық. Фестиваліне қатынасқанымызда сол Жолдасбай аға мені біргелікте ойласқан халда, біздің Қарақалпақтың мүлгелігін көрсету, бұны қандай қылып көрсетеміз, қандай экспонатларды апарамыз деген мәселе ортаға қойылып, үлкен сол өзіміздің музейдегі қаруды апарып, гүлмейіқлі арбаларды апару, солардың барлығын ережелестірдік. Енді бұл нәрселерді апаруым онша аңсат болған жоқ. Себебі бұл Марғұланға бару үшін оны я пойызға, я самолетқа сидыра алмаймыз. Бұны автобуспен апарып, көп қиыншылықлар менен, Жолдасбай аға менен қайта-қайта ойласып, үлкен машин тауып, машин менен апарып, Марғұланға қойдық. Ояқта көп фестивальдің, көп болаяттың музейлері қатынасты. Бірақ енді өйерге барғаннан кейін ол бір албыратқан жері болды. Мен музейге ол жаңа қойылып атырған көрізбенің ішіне біздің қару сиймайтығым болды. Соның шерлі қиыншылықпен апарғанымыз. Сонан дәрі Жолдасбай аға звонок кетіп, ал Жолдасбай аға мынандай деп атырды, ай мәйлі онда сыртта қоя қойын. Бәрібір де сол біздер жақсы таярландық, жақсы орын алу керек деген неменен біздер сол бақсы жырауларды апарып, өзіміздің сол мүлде тағамларды апарып, сол Қарақалпақтың кішкене ауылы Марғұланға көшіп барғанда етіп көрсеттік. Сол минетлерімізге бола сол 80 музейдің ішінде біздің музейіміз, о вақытта музейдің аты Үлкетану музейі еді, біздің музейіміз ең бірінші дәрежелі дипломға ие болдық. Енді бұл Жолдасбай аға мен бірге істескен бір кішкене бір уақия десем болады. Сол уақытлары Атаулағаның басшылығында, һәм Жолдасбай ағаның басшылығында Кенемехке, Жоғары Қарақалпақларды ізертілеу, сол экспедициялар шөркемлестіру болам, сол алдымызға үлкен мәселе етіп қойылып, сол өзіміздің Қарақалпақ мүлгелігімізді Өзбекстанға танытып, көплеген жұмыстар істелді. Шәкіртлері көп. Мен өзімдем сол Жолдасбай ағаның шәкіртімен деп өзімді мақтаныш ете аламын. Һәм сондай инсан менен бірге істескеніме жүдә бір қуанышлымын. Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәм мәдениеті мемлекеттік музейінде Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен мәдениет қызметкері академик Жолдасбай Тұрдымұратовтың 75 жылдығына арналған көргізбелі ұшырасу кешесі болып өтті. Оған академиктің ұзақ жылдар дауамында мәдениет, көркемөнер тарауында бірге істескен кәсіптестері, достары, шәкіртлері қатынасты. Ұшырасу кешесі үшін музей тарапынан арнаулы көргізбе шөлкеместіріліп, көргізбеге академиктің фотосуретлері һәм жеке үй музейінде сақланып отырған халқымызға белгілі художниктердің ең алдыңғы дөрепелері жиналғандар назарына ұсынылды. Жыл дауамында бірнеше ақсақалларымыздың юбилейлерін белгілеп жатырмыз, міне осы қатарда. Жолдас аға Тұрдымұратовтың 75 жылдығы кем тұрды, бүткіл республика бойлап белгіленіп жатыр. Міне солардың бірі, міне бүгін Қарақалпақстан Республикасы тарихы һәм мәдениеті музейі ғимаратында болып отырды. Бұл жерде жас үлкеннің достары, кәсіптестері, басқа да меймандар, солар қатарында біздер де келіп бұл ағамызды құттықтап отырмыз. Себебі 75 жасқа толып, соның мен бір қатарда оның
өзінің минет жолының 60 жылдық юбилей десек те болады, белгіленіп отырды. Һәм осы жылдар дәвамында ағамыздың істеген әрхилі орылларда, әрхилі көрініслердегі минетлері аталып келмекте. Бұл жерде оның достары оның жас уағындағы, ямаса оқып отырған уағындағы әрхилі уахия хадиселерді, яке болмаса осы ватанға қызмет етуде болған әрхилі қызметлерін атап өтіп отырған болса, енді біздер художниклер бұл ағамыздың бір өзгеше бір тарихын өзлеріміз үшін ашқанбыз. Себебі осы жылдар дәвамында жолдасаға әрхилі лауазымдарда істеуменен бір қатарда біздерге художниктерге жүде көп жәрдем көрсеткен. Және бүгінгі Ілажда көріп тұрғаныңыздай музейде әжейіп көргізбе қойылып отырыпты. Бұл көргізбе жолдас ағаның жеке коллекциясынан, өзінің жинаған жылдар дәвамында жинаған жұмыстарынан ібарат. Бұл картиналар әрхилі художниклардың, қазір арамызда жоқ белгілі ұстазларымыздың қылқ әлеміне тиесілі болған әжайып картиналар болса, жас художниклерінде жұмыслары осы жерде көруге болады. Бұл дегені жолдас ағаның табиатымызға, үрпәдеттілерімізге, біздің тарихымызға, ата-бабаларымыздың қалған бәрше мирасларға болған үлкен ітібәрі һәм қызығушылығынан дерек береді. Соның менен бірге художниклердің жұмыслары оған бір белгілі бір ілхам беретінін айтып өтетін еді. Соның үшін де бұл жерде бұл Ілаж біздер үшін әр тарапылымы қызықлы болып отырды. Бір жағынан жолдас ағаның минет жолы біздер үшін үлкен үлгі сыпатында, мектеп сыпатында, һәм бір қызықлы уақияларға бай өмір жолы болу мене бір қатарда жолдас ағаның сол художниклердің дөрітушілігіне болған қызығушылықты көріп тұрыппыз, һәм бұл жерге қойылған жұмыслар арқалы тарихымызды, үрпәдеттілерімізді көруге болады. Жолдас аға жылдар дәвамында осындай қызығушылықпен жасап келген, һәм қазіргі уақытта да елге жеткен біздердің Қарақалпақстан художниклерінің жұмысларына ітібары жүде күшлі. 1987 жылы бірінші мәрте Қарақалпақстанда опера жөнелісі бойынша Ажняз операсы, ал 1996 жылы тұңғыш Айжамал балеті Жолдасбай Тұрдымұратовтың басшылығында шөлгемнестірілді. Ең бірінші мәрте өмірімді жазған Қарақалпақтың бірінші либреттосы болып есепланады. Тілекке қарсы ол уақытта оны атыратын ойыншыларымыз жоқ еді. Ташкенттен қандегелерді әкеліп қасаныпты. Һәм сол Қорқмас Сақатовты, Қарақалпақстан халқы артисті, көркемөнер қайраткері, хореография мұғалімі һәм басшысы солар келіп жәрдем беріп, бірінші Айжамал атлы Нәжімеддин Мұхамеддиновичтің балеті қойылды. Екінші балетті жазғанда Қырқыз балеті болып есепланады. Либреттосын жазу үшін біз академик Қожанязовпен бірге экспедиция шөлкілместіріп, соны сол Қырқыз қорғанына шекем әмме естеліктерді аралап, өзіміздің сахналастырушы инсанлармен бірге аралап қайттық. Барлық ілхам алып сол жерден, барлығын ол жерде балетмейстер, режиссері, дирижері барлығы барып алып қайттық. Енді уақыттың өтуіменен тағы балеттер әзір, Өмірзая деген балет болды. Оның кейін Шелкуншік балеті болды. Біздің үлкен театрымызда сол балеттер қазіргі уақытта жасап тұрды, өзінің жұмысын алып барып атырыпты. Қазірде мен 7 балет жаздым либреттоға. Біз отырмыз, Макария сұлу балеті бар, Мархаба Жиенмұратовтың. Оннан кейін Шелкуншік бізді үлкен театрымызда қойылды. Оны Нұрымбетов Замир деген Қарақалпақстан халық артисті сахналастырды. Қазіргі уақытта Қоблан Батыр атлы либретто менікі, Жәмил атлы композиторымыз жүде жоғары дәрежеде жақлады Ташкентте. Елімізде мәдениет һәм көркем өнер тарауының бүгінгідей рауажлануында осы салада тынымсыз минет еткен қайраткерлердің қызметтері айрықша келігі Ілаж қатынасушылары тарапынан атап өтілді. Жолдасбай Тұрдымұратовты халқымыз талантлы дөрітуші, шебер шөлкеместіруші, ұзақты көре алатығын ұқыплы басшы, Қарақалпақ көркем өнерін дүнияға танытқан инсан сыпатында қадірлейді. Жолдасбаймен бір мектепте оқып, бір класта оқып, балалық күндеріміз,
Қарақалпақ аяқ ойыны бүгін дүния сахнасында. Әлбетте, бұл өз-өзінен емес. Милли өнерімізді бүткіл жаһанға танытып, һәм оны тән алынуында міне осындай өз кәсібінің педагогы болған инсанлардың арқасында. Өткерілген ұшырасу кеше минетлері менен көпке үлгі болып кетірген инсанлардан жастар ең ағла пазилеттерді бойына сіңдіруде ахметлі болды. Міне, һәммемізге мәлім тіл, яғни ана тілі бұл һәр бір милләттің ар намысы, мақтанышы. Сондықтан да оны рауажландыру, келешек әулетқа сап халында жеткеру һәр біріміздің парзымыз һәм қарзымыз. Міне, көрсетуімізде сондықтан да сөзлік қорымызды байыту мақсатында сол Қарақалпақ тілінің түсіндірме сөзлігінен орын алған сөздер тикарында Гауһар сөздер рубрикасы тұрақлы түрде сіз тамаша көйлердің назеріне ұсынылып келатыр. Демек, қалем ручкаларыңызды, қағаздарыңызды алып, экранға жақын отырып алың. Гауһар сөздер рубрикасын біргелікте тамаша етеміз әсер. Саулат, күш-құдірет, қуат, зорлық, салтанатлы сыртқы көрініс, көрік. Тойханада саулат төгіп тұрғанлардың үшеуі де бұрын ұсы районда белгілі лауазымларда істеген адамлар екен. Мұратбай Нызанов. Саулық, бірінші мәнісі. Үш жастан өткен үлкен қой. Тамақты тәлімсімей, мен жемеймен деп. Сонда да саулық деген аты жаман. Әжінияз Қосыбай ұлы. Саулық, екінші мәнісі. Ауруы жоқлық, денсаулық, аманлық. Тұтқында саулығы нашарлап, елі қаддын зүй алмаған ғарры би бар алмады. Төлепберген Қайыпбергенов. Саулым, үлкен, дүзу, саррас. Үкіметтің саулым жолына құрау паянламас. Сен дұзақ сал тұтарға. Қарабай Ерманов. Саумал. Ашымаған қымыз. Ашымаған биенің сүті. Саумалау. Жинау, жинастыры тарту. Жұмабай арқанды саумалап, мұздың астына жіберді. Карамадин Султанов. Көрсетуіміз дауам етеді, әзіздер. Осы жылдың 2-5 сентябр күлілері аралығында Малайзияның Куала-Лумпур қаласында қылышпазлық спорт түрінен жас өспірімдер арасында Азия кубогы болып өткен еді. Міне, Рүстем, бұл жарысқа біздің жерлесілеріміз де қатынасып, жеңістің байрағын көкілерге көтеріп, халқымызды үлкен қуанышқа бөлеп келді. Міне, жарыс жеңімпазларын біз бүгін тренерлеріменен біргелікте көрсетуімізге мейман сыпатында рәт еткенбіз. Демек, меймандарымызбенен таныстырып өтеміз. Мархамат танысың. Нүкіс Олимпия, Паралимпия спорт түрлеріне таярлау орайы қылышпазлық бөлімі тренері Руслан Султанов.
Жеткербай Төремұратов һәм жеңімпаз балаларымыз Шанназар Абулов, Нұрсұлтан Кеңесбаевлар бүгін студиямызда мейманда. Қош келіпсіздер дейміз. Студиямызда сіздерді көріп тұрғанымыздан қуаныштымыз. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Міне ерте таңнан көрсетуімізге келіп, міне халқымыз бенен қуанышыңызды бөлісу мақсатында асығып келдіңіз. Сіздерге өздеріміздің мінедаршылығымызды білдіреміз. Міне сонша жеңістен кейін алған тәсірлеріңіз қалай? Бұл жарыслар қалай өткерілді? Қандай тәсірлерді алдыңыз? Мархамат. Ассаламу алейкум. Малайзияның Куала-Лумпур қаласында 2-5 сентябрь күндері қылышпаздықтың сабля жүйесі бойынша Азия кубогы жарысы болып өтті. Онда Нүкіс олимпия мен паралимпия спорт түрлеріне тайырлау орайында екі оқушымыз финал белесуіне дейін жерлесеміз. Финал белесуіне дейін бірге барып, финалда Абулов Шанназар жеңіске ерісті. Бұдан қуаншылымыз сонша мемлекеттерден тұрып, өзім тайырлаған шәкірттерім финалға шығып, жүдә бір тәсірленіп отырдық. Қанша мемлекет қатынасты енді бұл жарысқа? Оннан зият мемлекет қатынасты. Оннан зият мемлекеттер арасында сондай жоғары нәтижеге ерісу өзі үлкен қуаныш. Енді әлбетте жарысқа жоғары нәтижеге ерісудің өзі болмайды. Әлбетте балаларды, жастарды таярлағанда тренердің минеті оғада ол жерде үлкен болады. Һәм жарысқа балаларды таңлап алу да қандай болады? Енді бұл балаларды 7-ші класынан басылап, сол Нүкіс олимпия мен паралимпия спорт түрлеріне таярлау орайына оқуға қабыл еткен біз. Сол біздер оқуға қабыл ететін уақытымызда экзамен арқалы, имтихан арқалы сол қабыл еткен біз. Сол уақытлары балаларды сайлап алғанбыз. Балалардың қызығушылығы сол кезден ақ мәлім болып тұрды. Сол әзір жылдар 3 жыл 4 жылдың ішінде таярлап, жастар ортасында Азия кубогындағы міне бірінші жарысымызда жоғары нәтижеге ерісіп бастап жатқан. Сол балалардың жас категориялары бойынша. Енді міне жарыс тәсірлерін балаларымыздан да естек. Нұрсұлтан, Шанназар, қандай болды бұл жарыс? Қорқыныш болды ма? Қарсыласларыңыз қандай еді? Ассаламу алейкум. Менің атым Абулов Шанназар. Нүкіс олимпиада ва паралимпиада спорт түрлерін таярлау орайын 10-ші класс оқушысымын. Жарыста қиыншылықтар болды. Бұл жарыс бізге қиын өтті десек болады. Қарсыласым күшті болды. Бұл енді қарсыласылар менен біргелікте сол күш сынасып атырғанда ойларыңыздан нелер кешті, мәселен, қандайда бір мақсатты көздейсең, мәселен? Не нәрселер кешті ойыңыздан? Ойымнан бірінші ұтуды ойладым. Елдің абырайы, тренерлердің минетін зая қылмау керек, солай ма өзіңіздің шұғылданғаныңыз тынымсыз? Енді хақиқатында да соңғы уақытлар гүлшеқыры пара қылышпазлыққа қызығушы жастарымыз оғада көп. Жеткербай менен сөйлесуімізді давам еттірсек. Ассаламу алейкум. Әзіргі уақытта спорттың пара жүйесіне де көп етібар қаратылып басланды. Сол етібарлар арқасында жастарымыз да жақсы спортқа қатынап пайдаланып жатыр. Әзіргі уақытта орайымызда 9 спортшы шұғылданып жатыр. 9 спортшыға 2 тренер қылышпаздық сырларын үйретіп жатыр. Сол елімізге пара қылышпаздық спорт түрі сәлкем 2 жылдай болып қалды кіріп келгенде. Сол 2 жыл дауамында Өзбекстан чемпионаты кубокларына һәм бір мәрте Азия көлемінде өткізілген жарысқа бір оқушымыз қатынасты. Енді Рустем, Шанназардың пікірлерін білдік, кейінгі баламыз Нұрсұлтанның да пікірлерін білейік жарыс ақындағы. Маған сөз нәубетін бермеді ғо деп қарап отырған болуы мүмкін. Ассаламу алейкум, мен Кеңесбаев Нұрсұлтан. Нүкіс олимпия мен паралимпия спорт түрлерінде 10-ші класс болдым. Мен 2 сентябрь 5 сентябрь аралығында жарыста жүйде қызықлы өтті ол жарыс. Ол жарыста көплеге мемлекеттер келді. Мысалы мен Гонконг, Корея, Сингапур, Филиппин, тағы басқа мемлекеттермен түсіп, финал басқышында
жерлесім Шаназарға ұтылып қалдым. Ол жарыс маған жүзде не берді? Эмоция берді. Бір сөзбен айтқанында жүзде бір бай тәсірлерді алдыңыз, өзіңізге керекті болған. Енді сол шет мемлекеттерге барып, жарыстарға барғанда адамда бәрібір өзгеше сезім болады, тұйғы болады. Енді 7-ші класстан басылап Паралимпия резервті колледжінде оқуды басылаған болсаңыз, бүгін күнде 10-ші класста басқышында оқу атырман деп адырсыз. Сүкінгі жеген басқада қайсы қоңыслас республикаларға, жарысларға барғансыз? Грузиядағы Катецкий сикл деген жарысқа бардық. Ол жарысы командалық есапта 2-ші орында алдық. Финалда Түркиядан жеңіліп қойдық. Одан кейін Дубайда болған Азия Кубогында командовый есепте 1-ші орынды алдым. Жекелік есепте 3-ші орынды алдым. Бахрайндегі Азия чемпионатында командалық есепте 2-ші орынды алдық. Міне сондай жақсы нәтижелерге ерісіп атырсыз. Міне бұнан әлбетте сіздің ата-аналарыңыз да айрықша қуанышқа бөленіп отырған болса керек. Енді жеңістің байрағын сол көклерге көтерген уақытта бәрібір İnsanның жүрегінде бір ана отанға деген бір қандай да бір мұхаббат, отан үшін бір лайықлы перзент болудай бір тұйғы тұрады да. Міне осы нәрселерді сезген шығарсыз. Солай ма жарыста? Енді неліктен сіздер бұл қылышпазлық спорт түрін таңдағансыз? Мәселен, ер балалар үшін басқа да спорт түрлері бар, иә. Бұл қылышпазлық спорт түрінің insanға пайдалы тәрбиелері хақында мағлұматтар оқыдыңыз ба, естідіңіз бе? Нелерден бір мотивация алдыңыз өздеріңізге бұл спортты таңдауда? 6-шы класымдан басылып, бұл спортқа атынып келемін. Басында бұны шаңарға азалар маған тапсе етеді. Ұсыныс етеді. Одан кейін өзім ам қызық кетемен бұл спортқа. Одан қала берсе жерлесілеріміздің дүния ареналарына шығып, чемпион болғанларын тамаша еттіңіз, ұтыбарды, қошаметті көрдіңіз. Солай ма? Демек, тренерлерменен сәйбетімізді дауам етеміз. Міне, бүгінгі күнде сол қылышпазлық спорт түрі, хақиқатында да басқа спорт түрлеріне қарағанда сол әдеуір рауажланып жатыр десек қателеспейміз де. Себебі жастар көп қатынаушы бұл спорт түріне. Бұл материалдық техникалық базаның бекемділігінен бе, яки болмаса тренерлердің сол жұмыс тәжірибесінің күштілігінен бе? Сіздің пікіріңіз қандай бұл спорт түрі хақында? Бұл спорт түріне жастардың қызығушылығы қазір кем-кемнен көбейіп барады жылдан жылға. Себебі азыр елімізде Нөкіс қаласында районларда ашылды. Біздерге қызығушылар көп. Азырде біздерде Нөкістің өзінде 15-20 тренер болдық ұжы. Жақында ашылғанына қарамастан өзі кеңнен тамып баратыпты. Бізде өземіз тайырлап, өземіз олимпия, паралимпия спорт түрлерін тайырлау орайында оқытып, шығарған шәкіртлеріміз университеттерді бітіріп, өзі тренер болып келіп атыпты. Балаларды қызығушылығы айтып өтетін болсақ, біздерде қылышпазлыққа біздерде электрофиксатор фонарлар болады. Соларға көп балалар қызығып келеді. Келген уақытында мен ұрып көремін, тегіс көремін, қылышты тегіс көрсе электрокуртка деген болады. Өзінің біздердің киім термині солай айтылады. Соған тегіс көрген ар жақ беттен сіздің органыңыз светтің жанғаны басқаша көрінеді балаларға. Содан кейін жастардың қызығушылығы көп неғып баратыр. Кейін ата-аналар біздерге өздері интернеттен оқиды, басқа жерлерден неғылады. Келіп, балаларын, менен балам, мына балаға құсап, менен балам мына қызға құсап, сол Азия, жаһан, олимпиадаға шықсын деп, өздері хауес етіп ап кеп атқанларым бар. Бір айрым ата-аналар бар, міне көзге, зренеге, көру қабілетін, жақсылауды көп. Біздерде ана сетке, маска кигеннен кейін бетімізге сетке майда нелерден тұрады. Көздің арасы, көзді көру, соң арасынан көзді көру несі бар да, қалай айтсам болады.
көзді өткірлігін асыратта, егер көзі сәл төмелеп жүрген болса, сол біздерді көзіне көзәйнек тағып келіп, ачке тағып келіп, уже көзәйнек шешкен балаларым бар да, тәжірибеде мен. Демек ана майда сеткілердің ар жағынан қарап тұрып, жақсылап көрейін деп көздің өзін шынықтырады деген. Көздің өзін шынықтырады. Міне Рустем, мейманларымыз бен елде сәулетімізді дауам етуіміз мүмкін еді, тілекке қарсы біздің уақытымыз шекараланған. Міне Паралимпия бойынша да міне бүгінгі күнде сол қылышпазлық түрі бойынша міне жақсы рауажланып отырғанын біз білеміз. Сізбенен сол сәубетіміз сәл қысқа болды. Бұның үшін сізден кешірім сұраймыз. Ал жұмысларыңызда болса сізлерге табыслар тілейміз. Құрметті тренерлер, осындай келешегіміз дамушылары болған міне жастарымызды міне осындай жоғары нәтижелерге сол еріструіңізде үлкен табыслар тілейміз. Әлбетте жұмыстарыңызда, оқуларыңызда табыслар тілейміз. Еліміздің байрақтарын сол көпке көтере беруге сіздерге табыстар тілейміз. Әмеше сол бірінші орынларды алып, олимпиада чемпионлары болып жетуіңізге тілектеспіз. Рахмет. Ал біз болса көрсетуімізді дауам етеміз. Рустем, яғни міне қазір бізде сол кинология қызметі бойынша тайырланған сюжет бар. Назеріңізге ұсынамыз. Мархамат. Қазіргі уақытта Қырғыз Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі, жәмет қауіпсіздік қызметі, жәмет тәртіп сақтау басқармасы, кинология бөлімшесі, кино қызметкерлері тарапынан республикамыз аймағында жайласқан жәметтік орындар, адамлар көп жиналатын орындарда жәмет тәртіп сақтау, шынайатшылық һәм құқық бұзушылықтардың алдын алу бойынша бірқатар әмели жұмыстар әмелге асырылмақта. Сондай-ақ кино қызметкерлері тарапынан республикамыз аймағында жүз берген жинаятларды қызмет етілер қатынасында ашу бойынша да бірқатар жұмыстар әмелге асырылып, атап айтқанда осы жылдың 6 ай дауамында кино қызметкерлері тарапынан 240 жинаят жүз берген орындарда тергеу оператив топарларымен біргелікте уақиға орындарына шығылған болса, сонан 136 жинаятлар қызмет етілер қатынасында ашылуына ерісілді. Сондай-ақ ішкі істер органдары кинология бөлімшесінің материалдық техникалық базасын бекемлеу мақсатында бірқатар үкімет қарарлары істеп шығылып отырды. Атап айтқанда Өзбекстан Республикасы министрлер кабинетінің 2023 жылғы 31 август күнгі 432 санлы қарары қабыл етілді. Бұл қарарменен орындардағы кинология бөлімшелеріне физикалық һәм юридикалық шахсыларға тиісті болған итлерді шартнама тикарында пұлы үйретіп беру, сондай-ақ кинология бөлімшелерінде жетістірілген һәм мүтәжірігінен артық болған қызмет итлерін сату құқығы берілді. Бұл бағдарда да Қырғыз Қазақстан Республикасы кинология бөлімшесі тарапынан бірқатар жұмыстар әмелге асырылып отырды. Атап айтқанда қызметке жарамсыз деп табылған 7 қызмет итлері сатылды. 5 бұқараға тиісті болған итлер пұлы шартнама тикарында үйретіп берілді. Кинология бөлімшесінде қызметте пайдаланылып отырған қызмет итлерінің денсаулығы, олардың ауқатлану рациондары тұрақты түрде кинология бөлімшесінің ветеринар қызметкерлері тарапынан қадағалап барылады. Оларға күнлік белгіленген мұғдардағы азық ауқатлар, вакцинация жұмыстары алып барылады. Әр күнлік қызметке түсетін қызмет итлері қызмет алдынан ветеринар көрігінен өткеріліп, ветеринар қызметкерлер рұқсат бергеннен кейін ғана қызметке алып шығылады. Осы жылдың өткен 6 ай дауамында кинология топары қызметкерлері тарапынан қызмет итлері қатынасында жәмі 240 уақия жүз берген орынларға шығылып, соңынан 136 жинаяттың ашылуында тілсіз жануарлардан нәтижелі пайдаланылған. Бұл жинаятлардың 35-і нәшебентілік затларменен байланысылы болса, 95-і ұрлық, 6-ауы басқа түрдегі жинаятларды құрайды. Сондай-ақ 574 мәрте көше һәм жәмеетлік орынларда, 50 мәрте базарларда, пиада патрульдық жөнетшілерінде һәм 96 мәрте массалық мәдени ілажларда жәмеетлік тәртіпті сақлау бойынша қызмет атқарған. Міне бұндай жұмысларды орындауда педайлығын іс жүзінде көрсете алған кинолог Түгел Сәбиев. Ел тынышлығын сақлауды азаматтық парызы деп санаған оның өз жұмысына болған жауапкершілігі кәсіпкерлері арасында да айрықша ітбарға лайықлы. Қырғыз Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жәмет қауіпсіздік қызметі, жәмет тәртіп сақтау басқармасы кинология бөлімшесінде кіші инспектор кинолог лауазымында қызмет етіп келмектемін. Қызмет уазифамды сигарынан
жамиятлык орларда, апта вокзалларда, аэропорт, темир жол вокзалларда жамият тартип сактоо, паралардын каупсуздугун таминдөө, чадыр этилген жинаятларды кызмет ити жардамында ысыз менен аныктоо. Өзүмө бириктирилген ити граф лакаптуу кызмет итим бар. Ыс кадыруу жөнөлүүсү боюнча тайярланган. Бул кызмет ити жардамында бир нече окуя орундарына катнаштым. Бул жерде Ташкент каласында окуу урайы бар, 3 айлык окуу орунунда керектүү билим өнүкмөлөрүн сыяктан үйрөнүп келебиз. Күндөлүктө өздөрүбүздүн кинология бөлүмчөсүндө питомнигинде кызмет этилер питомнигинде арнолуу окуу шунугуларын өткөрөбүз итлер менен. Кызмет итин үйрөтүү катты машакатлуу сабырлык талап этет өзүнөн адамдан. Тили жок жаныбар да бул. Түшүнүү катты эмне болот, кыйын болот баштагы күндөр. 4 жылдан бери бирге иштешип жатырмын мага ит менен. Граф лакаптуу кызмет этим. Окуя орунлашкан кезде кызмет итине закым келтиретин убактыларым келеди, чукулады. Итибизге жанымыз ашыйды бул кезлерде. Түшүнүп болмайды, тили жок, түшүндүрө алмайды бул. Бир тан бир жан болуп кызмет апарабыз. Ар жылы көрүк тонлоолор өткөзүлөт, көп краш. Жарыстарда катнашып келип жатырмын. Док пиатлон жарысы бар. Көп краш жарысы бар. Сол жарыстарда мына өзүмө бекитилген кызмет итиме катнашып келип жатырмын. Сыйлык орундарды алдым. Бул силеген азыркы минетлерибизди бакалап ички иштер министрлиги тарабынан субсидия ажыратылды. Һәм соның аркасында турак жайлы болдым. Бунун үчүн ички иштер министрлигине өз миннетдарчылыгымды билдиремин. Халкыбыздын сенимин элди аклап, ватан алдымыздагы борчумузду жан таныбыз менен орлоого сөз беребиз. Ар кандай инсандын сүйүнүшү, онун жакынлары, шаңарак агзалары, шаңарагың тынч болсо гана жумсларыңда өнүмдүүлүк болары анык. Сюжетибиз каһарманын турак жай маселеси көп убакыттардан бери ташүшкө салып кетир эди. Онун тараудагы жанкүйөрлүк менен силеген кызметлери бахаланып, мүтажлиги канатландырылды. Ягъни жакында гана оган 2 бөлмөлү жай субсидия чекарында алып берилди. Өз алдына отау тигип, имараттуу болгон шаңарак агзалары куанышында шек жок. Өмүрлүк жолдошум түгел менен бирге 14 жыл болду турмуш курганыбызга. Бир ул бир кызды тарбиялап келебиз. Күйөөмдүн жумушу машакаттуу кесип, жумуштан шаршап келетин убактылары болду. Сол кезде күйөөмдү колдоп-кубатталууга аракет этем мен. Күйөөмдүн аз кем минетин бакалап, субсидия декарында ойломаган жерде бизлерди жайлы кылып атырыпты. Башкаларыбызга рахметимиз шексиз. Өзүм медицина сахасында иштеймин. Алдагы убакытта халкыбыздын рыважданууна өз үлесибизди косабыз. Ар бир инсан өзү туулуп өскөн элин көз карашыгындай коргоого аракет этеди. Ана отанына болгон мухаббатын балент парвоз сөздөрүндө эмес, калбиндеги садыктык сезими, жанкүйөрлүгү, кәсіплік шеберлігі менен дәлелдеуге ұмтылады. Біз сөз еткен кинология тарауының қызметкерлері де елімізде үкім сүрген тыншылықты тәмилеуде кәсібіне болған садықлығы менен қызмет уазипасын атқармақта. Қырағылық һәм сергеклікті сүрен етіп, пәрауан тұрмысымыз үшін ат салыспақта. Мине хурметли телетамаша көйлер, бүгүнгү көрсөтүүбүздөн орун алган сюжет һәм мейманлар менен болгон сөйбөттү де назириңизге ұсындык. Мине аз гана убакыт ичинде биз дүрөтүүчүлүк жамаатыбыз менен биргеликте сол сизлерге рухий азык нам эте алган болсак, биз бундан жада кубанычлыбыз. Албетте азиздер, саршембинин сааттуу күнү бүгүнкү күндө алдыңызга койгон максаттарыңыз, ниетлериңиздин баарчасы орундана берсин деген жакшы тилек менен көрсөтүүбүздө жумакламакчыбыз азиздер. Жакындарыңызды һәмиши асырап абайлаң. Аман болуңуз азиздер.